Сәлем достар, бүгін сіздерге вареникиге пельмен жасауға күшті тестінің рецептісімен бөлісемін. Өте керемет болып шығады. Ең алдымен менің каналыма жазылып, маған қолдау білдіріп кетіңіздер. Ыдысымызға 100 грамм қайнап тұрған ыстық суымызды құйып, жарты шай қасық тұзымызды салып, одан кейін 30 граммдай сливочный майымызды салып, ерітіп аламыз кішкене. Майымыз еріп, суымыз сәл суығанша кішкене венчикпен араластырамыз. Азғантай ұн сеуіп те араластыруға болады. Суымыз кішкене суып мұздағаннан кейін бір жұмыртқамызды салып, қалған ұнымызды салып, тестімізді елеп шығамыз. Өте күшті болып шығады. Тестіні барлығы осы 320 граммдай ұн кетеді осы тестіға. Дәл осы рецепт бойынша жасасаңыздар, өте керемет болып шығады. Тесті деген күшті. Илеген сайын жұмсақ, қолға деген өте күшті болады. Жұмыс жасауға өте ыңғайлы болып кетеді. Салмасына картошкамызды осылай суға қайнатып дайындап аламыз. Езіп, тұзын кішкене сармай қосып езіп аламыз. Тестімізге осылай аздап ұн сеуіп отырып, осылай жайып аламыз да. Жайылған тестінің дөңгелек қылып барлық формамызды шығарып аламыз ғой. Сол форманы нан тақтайға қарап тұрған жағына сол ашып, сол жерге ортасына салмасын салып, осылай барлық жан-жағын жауып шығамыз. Сонда бұл вообще қайнағанда да, вареники қуырғанда да картошка майға шығып кетпейді, или суға қайнағанда езіліп кетпейді. Тестісі де күшті, салмасы көп болса, вообще тәп-тәтті болып шығады. Үйдегі адамдардың барлығына ұнайды, үлкендерге де, балаларға да жасап көріңіздер. Пельменді де осы тестімен жасасаңдар, вообще күшті болады. Заморозить етіп қатып қойсаңыздар да болады.